Астана кезекті рет әлемдік деңгейдегі бизнес өкілдерінің басын қосқан пікір алаңын айналады. Бүгін Тәуелсіздік сарайында 6-шы халықаралық инвестициялық форумының шымылдығы түріледі. Жиында қаралатын мәселелер қандай, нендей нәтижелер күтіледі? Бұл сауалдарға тікелей эфирде әріптесім Эльвира Тағайқызы жауап беруге дайын. Эльвира, қайырлы таң. Қолда бар ақпаратымен бөліссең. Бауыржан, қайырлы таң. Астана дәрежесі бар 20 елдің мен деген кәсіпкерлерін қабылдап отыр. Барлығы да инвестиция қатысаласынан хабары барлар. Олар қазірдің өзінде елімізде жүзеге асатын ірі жобаларға қызығушылық танытып отырғанын естідік. Ал ондайларға Астана бар мүмкіндігін паш етуге дайын тұр. Бірнеше күн бойы жауапты мамандар шетелдік қонақтарға инфрақұрылым мен инновациялық даму бойынша түрлі жобаларымызды қарқынды дамып жатқан жобаларымызды көрсетіп отыр. Ал дәл қазір делегаттардың дені, кейбіреулері индустриалды паркымызда аралап кеткен. Астана инвестке келушілерге локомотив құрастыру зауытымызды және алтын шығаратын, тазартылмаған алтын шығару кәсіпорнымызды көрсетеді деген жоспар бар. Одан өзге Тәуелсіздік сарайы жанынан бүгін 70-ке тарта инвестициялық жобаларды қамтыған арнайы көрме жұмыс істеп тұр. Онда экспо 2017 Қазақстанда жасалған сынды павильондар, түрлі тақырыптағы павильондар бар. Форум аясында өтетін бас сессия ең маңызды шараның бірі болмақ. Оған жер-жерден мыңнан аса қатысушы келет деп күтіліп отыр. Ұйымдастырушылардың айтуынша бұл кездесу отандық кәсіпкерлерге жаңа серіктестік тауып, әріптестік орнатады деген үміт бар. Айта кететін жайт, осы 3 күн бойы созылатын форумды біздің әріптестеріміз және шетелдік CNN телеарнасы бас аяғына дейін көрсетеді деген жоспар бар. Бауыржан, мендегі бар ақпарат әзірге осы, сөз өзіңде. Рахмет, бізбен тікелей байланыста болған әріптесім Эльвира Тағайқызы.